Өрт шыққан сәтте үйде екі бала болған әскери қызметте істейтін Руслан Әнуарбеков жеке сектордағы үйден түтін шығып жатқанын байқап қалып, бірден көмекке ұмтылған. 27 шақпан, 2022 жылы туыстарым үйінде отырып, мына жерде түтінді байқап қалдым. Сол кезде осы жерге келіп, көмек атқардық. Ар жағынан келіп түтін болған жерге барып, есікті ашып қалып едім. Ол кезде ешкім болған жоқ. Астына қарап екі баланы таптым. Ауылға шамам жеткен жоқ, қатты ыстық болды. Сол кезде қайтадан далаға шығып, жолға шығып едім, екі баланы дауысы шықты. Соны жүгіріп келіп, артты терезені сындырып, решеткаларын бәрін сындырып, бір қызды алып шықтық бір жағынан. Екінші терезе екінші баланы алып шықтық также. Сол өзіміз қолымыздан келген көмекті көрсеттік. Руслан Әнуарбеков өз елінің патриоты болу, әскерге барып еліне қызмет ету әрбір жас қазақстандықтың міндеті дейді. Бейбіт күннің батыры елге қорған ұрпаққа үлгі болуды мақсат етеді. 2010 жылы ақпан айынан бастап әскери қызметті атқарып келе жатырмын. Отбасы жағдайым жайлы үйленгем, екі қызым тәрбиелеуде. Білім 2012 жылы Көкшетау Абай Мырзахметов атындағы университетін тамамдадым. Әскери қызмет менде 2007 жылы қазан айынан 12-740 әскери бөліміне қатарына бардым. 2008 жылы қазан айында қайтып келдім. Сол қайтып келген сол әскери қызмет маған өте қатты ұнады. Міндетін мінсіз атқарып келе жатқан, оттан қорықпайтын, судан тайсалмайтын батырларды тәрбиелеу аға буындардың міндеті. Руслан Серікұлы жаңадан келген жас ұландарға әскери тактиканы үйретіп, жауынгерлік қабілеті шыңдалған жаңа лекті дайындаумен айналысады. Өйткені ел іргесін берік ұстап, халықты қауіптен арашалайтын әскери қызметшілердің мемлекет үшін маңызы зор. Жансұлу Жиенқұлов, Медет Қайыркенов, Көкше, ақпарат.